Ұлттық спортқа жастардың қызығушылығы артып келе. Тәле ауданы ынтымақ ауылдық орта мектебінде тоғызқұмалақтан ауданның ашық біріншілігі ту көтерді. Оған әр ауылдан 70-ке жуық жеткіншек қатысып, жекелей және командалық есеп бойынша өзара бақ сынады. Тақырыпты тілшіміз толтырсын. Тоғызқұмалақ ақыл ойды дамытып, зейіндерден ашады. Сондықтан оған әсіресе мектеп оқушыларының қызығушылық танытуы қуанарлық жайт. Ынтымақ ауылдық нөмірі 30-шы орта мектепте ту көтерген бұл аудан біріншілігіне 7 ауылдан 70-ке жоқ жеткіншек қатысты. Сайыс 9-11 және 13 жасар ұл-қыздар арасында ұйымдастырылды. Олардың ішінде жаста болса біраз биікті бағындырған кәнігі шеберлер де бар. Соның бірі Ақнұр Молдаханов. Ерболат ағай мені бір жыл дайындады. Соның нәтижесінде мен біраз жарыстардан жүлделі орындарды алдым. Талғар ауданында күміс жүлдені иелендім. Және аудандық жарыстарда да чемпион болдым. Және мен өскенде тоғызқұмалақ жаттықтырушысы болғым келеді. Бүгінгі жарысқа жақсы дайындықпен келдім. Мен осы жарыста жеңімпаз болғым келеді. Бір жүріс үшін 90 толғанатын тоғызқұмалақ тұнып тұрған математика мұнда жылдам есептеп бірден дұрыс шешім қабылдау маңызды. Ал кезекті ашық біріншілікке қатысушылар бақ сынап қана қоймай өзара тәжірибе алмасады. Сондай-ақ облыстық жарыстарға баратын жеңімпаздарды анықтайды. Қазақтың ұлттық ойыны тоғызқұмалақты жасөспірімдер арасында дамыту және бұны жаңағы облыстың құрама командасын анықтап республикалық жарыстарға қатыстыру мақсатымыз. Қазақтың ұлттық ойыны тоғызқұмалақты жасөспірімдер арасында ойына сіңіру мақсатында ұйымдастырып өткізіп отырмыз. Бүгінде облыс аумағында ұлттық ойынға өстеніп, тоғызқұмалақты тоғыз толғаса да есептен жаңылмайтын жастардың қатары аз емес. Айта кету керек, оның ішінде Іле ауданы өрендерінің де республикалық сындарда жүлде басынан көрініп жүргендері жетерлік. Құрманжан Қасымжанұлы, Хангелді Ахметханов, Жетісу арнасы.